Көкжиек күн сәулесін таратқанда, бақыт бар көрінбейтін әр ақ таңда. 1 наурыз Алғыс айту күнімен баршаңызды шын жүректен құттықтаймыз! Алғыс айту күні құтты болсын! Әрдайым жанынан табылып, қолдау көрсеткені үшін рахмет. Білім беріп, бағыт бағдар көрсеткеніңіз үшін үлкен рахмет. Еңбегіңіз жана берсін. Атама мың алғыс. Алғыс Мейіріміңіз бен қамқорлығыңыз үшін мың алғыс. Сізді шексіз жақсы көремін. Ақтоты апай, осы уақытқа дейін бізге тәрбие беріп, бағыт бағдар көрсеткеніңіз үшін үлкен рахмет. Ой, рахмет. Жас пен кәріге алғыс, бауырға алғыс, ауылға. Сіз бізге дәмді тамақ пісіріп Рахмет көп көп, бақытты бол, бақытты. Алғыс анаға, алғыс әкеге, алғыс жас пен кәріге. 1 наурыз.